Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Зерттеу жұмыстарын өткізу дарынды балалардың оқытудың негізі болып табылады. Осындай зерттеу жұмыстарын өткізілген кезде Lean Canvas моделі қолдану өте тиімді болып келеді. Ғылыми зерттеулерде жобалық жұмыстарда Lean Canvas моделін қолдану. Lean Canvas моделі дегеніміз не? Бұл 9 блоктан құратын бірегей бизнес-стартап моделі болып келеді. Модельді қалайша пайдалануға болады, қолдан жасап алуға болады, немесе электронды түрде Miro, Padlet, Google Doc-та жасауға болады. Модель 9 блоктан тұрады. Бұл тұтынушылар, мәселе, бірыңғай ұсыныс, шешім, каналдар, табыс ағындары, шығындардың құрылымы, негізгі өлшемдер және бәсекеге артықшылығы. Бұл модульді жеке-жеке ұяшықтарда толтырады. Бірінші ұяшық бұл тұтынушылар, клиент тұтыну және пайдаланушылар тізімін жасалынады. Идеалды клиент толықтай сипатталынады. Негізгі үш мәселе анықталады. Жоба және оның негізгі үш мәселесі бұл тұтынушыларға тиесілі болып келеді. Қолданыстағы альтернативті жолдар, осы аталған мәселені қазіргі кезде шешу жолдары. Жоба жұмысы өнімнің ерекшелігін сипаттау, содан кейін тұтынушылар неге назар аудару керек, бұл үшінші бөлімінде, төртінші блокта аталған әр мәселе үшін мүмкін болатын шешімдерді сипаттау, бесінші блок бұл клиентсіз туралы қалай біледі, яғни тұтынушыларға жол. Негізгі алтыншы бөлігінде бұл сіз қалай қаражатты жасайсыз, табыс және маржиналдылық, жетінші бөлімінде шығыстар баптары, тұтынушылар тарту құны және жабдықтар мен басқа да шығындар. 8-ші бөлім бұл негізгі өлшемдер, бұл тарту, қызықтыру, активациялы, ұстап қолу барлығы сандық өлшемдер болып келеді. Және ең соңғы ұяшықта өнімнің жобаның артықшылығы, яғни мысалы бұл құпия рецепт. Яғни құпия рецепті барлар, ол басқа тұтынушылар, басқа бәсекелестер оны көшіре алмайтын дегенді білдіреді. Lean Canvas моделі не береді? Оқушыға жобалық жұмыстың, жобалық өнімнің жан-жақты қарастыруға көмектеседі, сонымен бірге өзінің жобасын басқаларға сапалы түрде түсіндіруге көмектеседі.